Жахан жаңалықтарынан. Израиль арнайы күштері Газа секторында операция жүргізіп, 7 палестиналықты мерт қалды. Құрбандардың ішінде Хамас қозғалысының жоғары шенді командирі де бар. Атыс кезінде Израильді қорғау армиясының бір офицері қаза тауып, екіншісі орташа жараланған. Зардап шеккендер дереу ауруханаларға жеткізілді. Палестиналық басшылығының мәліметінше, Хан Юнус ауданында Израиль әскерилері жексенбіден дүйсенбіге қараған түні қорқау шабуыл ұйымдастырып, көлікпен кетіп бара жатқан хамастықтарға оқ жаудырды. Және де Израиль ұшақтары хамастың позицияларына кемінде 40 рет соққы берген. Ал палестиналық содырлар Израиль жаққа 17 зымыран жіберді. Солардың үшеуі құлатылған. Газа секторындағы ахуал шиеленіскендіктен премьер-министр Биньямин Нетаньяху Парижге сапарын доғаруға мәжбүр болды.